Джима Векун Шерифлерингас Хайрлоусен, Бугун Мартнан Учу, Векрым Ижгалинын Бин Юс Брынджи Куню. Студияда Муслим Умеров, Чалыша Базын, Шымдыке эфирмізде, Бойле Хаберлер. Эле колган шахтерлар себебінден Украинада Матем Куню илян етілді. Бугун Брынджи Кире шахтаға түшкен егіт бареді, лякин о ғалиба сағлам, реанимацияда. Фискаль хызмет рейсы реанимацияда. О девлетке 2 миллион гривналық зарар кетіргені айтылмақта. О көзлеріні қапатты веозыны эссіз деп көстірді. ТСН зенадашларымыз 20 йыллығыны қайдетелер. Полозовқа қаршы яны джинай иш. Адвокат ос Фейсбук сайфесінде оны сұрға чағырылғаны ақында язған. Базар ертесі күні от ақачыларға оның адвокатлық сыры олған мәліматларының пайлашмамасына анлатажақтыр. Январь айының сонында ФСБ хадимлері Николай Полозовны оқықсыз шекілде тұтып, Умеровның іші бойынша шат оларақ сұрғыға чекілмесіні естегенділер. Полозов жевап бермемекіні редетті. Украинада Матем Куню илян етілді. Львовтаки Степова көмір шахтасында патлав юзбергені себебінден 8 кіші илі қолды. Украина башназиры Владимир Гройсман вақая юзберген ерге келді, о ерлі хастаханеге кетірілген яралыларыны зерет етті. 14 яралы олғанлар арасында беденінің үште бірі янықларынен зарылғанылары бар. Шахта юнитичелерінің айтханларына көре патлама себепчісі ава ве метан қарышмасының алевленмесідір. Дарбені ішіттік туманыны көрдік. Бере-берер оғланларыны чықармаға башладық. Башта өнер алиметлері оғланларыны чықардық, әркесіні чықардық. Бүгін бірінші кере шақтыға түшкен егіз бар еді. Лякин о ғалиба сағлам, реанимацияда. Олар тазминатларына алачақлар. Мен қарарыны таздықладым, әркезге 50-100 бин гривна төленеджек. Яраланғанларға да біз МАЛИЕ тарафтан, МДТБИ тарафтан ярдым етеріміз. Украинаның милли қабаржылыққа қаршы күреш бюросы фискаль хызметіне тінтювінен кечірілі. Хызмет рейсі Насиров есе хастаханеге еткізілді. Тағықатының фікіріне көре тінтювлер фискаль хызметінің рейсі Роман Насировның сабы халық депутаты Александр Анищенконың ішінде бергі борджыларының қанунсыз тақситлерінен бағылыдыр. Адвокатларының айтқанларына көре Насировға шекілену весіқасыны тағдим етілгенде ОС-сіз екен. Халық депутаты Андрей Журжиннің фікіріне же фискаль қызметінің рейсі озыны яландан хаста етіп көстермектедір. Біздің бекелетлеріміз таздықланмады, чүнкі мүштері біздің ұлғы ярдымымыздың көстермесі бойынша ос разылығыны білдірмеді. Оның үшін Украина милли қабаржылыққа қаршы бюро тақықатшылары тарафындан тақдим етілген эпосы весіқалар пікірімізге көре қанунсыз, чүнкі қорачалайжылар желп етілмеді. Ұқық қайделерге көре егер азырлық тағықат органларында шекленген шахыс қачмаға яда мәхкемеден әвел тақықатындан сақлана біле деген дәлелдер олса, о уақыт олар яқалай білмейді. Егер инсан хастаханелерде болынса, о бұны насыл бежіріп олар белгісіз. Украина милли қабаржылыққа қаршы күреш бюросының векілері шекленген Насировға шеклену весіқасыны тағдим еткенлер шымды тақығат ішлері девам еті. Менім же о хастаханеде қалачақ, чүнке екімлерінің білдіргенлеріне көре о ұзыны ярама есете. Лекен мен топеге көтерілгенде екімлер онынен лаф еткенлеріне ешіттім, білгеніме көре тақығатшылар одаға кіргенде о көзлеріні қапатты ве ұзыны эссіз деп көстірді. Махкеме Украина баш прокуратурасына милли банк елбашчысы Валерия Гонтарева банк эманетчелері ішіні баққан қадыларға басқы япқанына теқиқ етіп, джинай іш ачмаға мечбур етті. Шекеетіні халық депутаты Игорь Луценко берген. Тәфсілятлы жемұхбіріміз Эльвина Сидбулаева біле. Ирина Роса банклардан зарарын көргенлерден бірісідір. Айтқанына көре 20 елдан берлі іш қадыны. Параларының чоқысыны банка қойып, ама енді кері қайтарып аламай. Я не то чтобы вкладывала, я принесла, положила их под гарантии того, что государство будет наблюдать за этим банком. Это деньги моего предприятия и это деньги мои личные. Это два счета, которых я уже никогда не верну. Начинать жизнь сначала в моем возрасте уже не очень приятно. Банклардан зарарын көргенлерінің ішіні Украина юқары махкемесі баққа. Инсанларының сөздеріне көрее милли банктың елбасшысы Валерия Гонтарева қадыларға басқы япа екен.
Оны месулетке чекмек үчін зарарын көргенлер хал депутаты Игорь Луценкодан ярдым соралер. Ойсе махкемеге мұрачат етіп, баш прокуратурадан Гонтареваға қаршы жинай иш ачылмасыны талап еті. Мы вважаем, что в данном упадку здійснюється необґрунтований тиск на суд, втручання в діяльність правосуддя шляхом надання вказівок для ухвалення неправосудних рішень на користь регулятора. А тому, оскільки мається ознаки вчинення кримінального правопорушення за статтею 376 Кримінального кодексу України, було направлено відповідне повідомлення про кримінальне правопорушення. Баш прокурорның векілі қаршы чыға. Пані Гонтарева вказувала безпосередньо, надавала вказівки. З аналізу цього листа жодного в цьому листі немає. В цьому листі є тільки аналіз судових рішень. Тобто жодної вказівки про скасування тих чи інших рішень, як заявляє представник скаржника, вказаному листі немає. Махкеме екі тарафының делилеріні коз огыне алып, қарар чықарды. Охал депутатын мұраджатыны қанатлендірді. Скарга Луценко Ігоря Вікторовича на бездіяльність посадових осіб Генеральної прокуратури України щодо внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити. Ухвала скарженню не підлягає про... Баш прокуратурасының ішінен разы олмаған депутат Луценканың айтқанына көре, енді прокуратура жинайышына ачмақ керек бе оны тақыр қатмек ләзім. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР. Гермедик пакет ішінде кабзар, Украин космонавты ішін тюбик ішіндеки борщ, мустақиль Украинаның ілк байрағы, итибарын қалявындан қалған іштракчелерінің қалқанлары. Бу ведегер экспонатлар Киевде Мистецкий арсеналында ачылған хаберлер музейінде сергенленмекте. Музейінің 10 залында ТСН мұхбирлерінің чекім объектлері ерлешмекте. Олар 1991 сенелерден башлап, бүгінгі күнлерге қадар Эссас Украина тарихының вақаларынен бағылыдыр. Бу музейде экспонатлар арасында ілк сефер ТСН архив мәліматларынен бер-абер Украинада мешур олған адамларының эшиялары кетірілежектір. Сергі Гетешкіл әтілуінде телевизион хабер қызметінің юз адамы іштрах еткен. Мы для себя решили показать историю. Біз Украина тарихыны хабер вастасынен көстермеге қарар бердік. Бұ себептен біз біркач юз хаберлер топладық. Біздің фікіріміз жи олар Украина тәшкілетелер. Современную историю Украины. Сон оларға ұйғын экспонатла жидық. Бегенерміз деген деп белейміз. Чүнкі әвлісі бұл халқ ирешіліп оламай жаған шейлеріді. Мұстақыл экспертлер юз ән мұйым хаберлеріні сайладылар. Бұ арада сон 26 ел үшінде Қырымның истилясы ілік мұйым хабердір. Бұ инсанларының мемлекет үшінне көмейіп ташлама тешібісі әді. Бұ себептен біз ән мұйым сиеси анларыны, әмді әгіленже вақаларыны тапмаға әрекет әттік. Бұдың ең заман эфирі сонына келді, невбеттік ең ларымызны қачырмаңыз. Көрішкенше.